Таңғы жаттығудан кейін таңғы асымызды іштік. Салатымызды жеп алдық. Сосын мектепке келдік. Бүгін кітап алатын күніміз екен. Кітапханамыз бірінші этажда. Кітап тасыдық. Осылай тасимыз енді. Олай жұмсай салатын оқушы жоқ. Қайта-қайта түсуге шама жоқ. Корзина жоқ па, не кітаптың? Кітабы бірнеше рет түстім. В общем, фитнес болды ғой бізге. Терді қарасайшы. Ағып кеткен. Кабинетті реттедік. Сосын баламыз екеуміз Хара ішкеміз, кеттік үйге. Үйге келіп кешкі тамағын істеп бергеннен кейін гүлдерімді реттедім. Топырақтарын ауыстырып, жуып шайып. Бұлар да мектепке дайындалып жатыр 1 сентябрьге. Бәріміз 1 сентябрьге дайындалып жатырмыз. Гүлдерім дайын, ертең барады, Құдай қаласа. Сөйтіп, бүгінгі күнім де аяғына жетті.